Түркияның қарсылық білдіруіне қарамастан, АқШ және НАТО Финляндия мен Швецияның альянсқа тезірек мүше болғанын қалайды. Қазір солтүстік Еуропадағы мемлекеттер НАТО құрамына кіру үшін қызу дайындық жүргізіп жатыр. Олардың альянста болғанын Түркиядан басқасының бәрі қолдаған. Анкарадағы билікке Хельсинки мен Стокгольмнің түріктер лаңкес деп танитын күрт ұйымдарына қатысты ұстанымы ұнамайды. Осыған қарамастан НАТО-ның бас хатшысы Түркияның қарсылығы Финляндия мен Швецияның ұйымға мүшелік етуіне ешқандай кедергі келтірмейді деді. Қалыптасқан тәртіп бойынша альянс мүшелерінің барлығы қолдаса ғана ұйым құрамына жаңа мемлекет кіре алады. Егер олар өтінім берсе, бұл тарихи сәт болмақ. Швейцария мен Финляндия НАТО-ға мүше болуы қауіпсіздігімізді күшейтеді. Альянстың есігі олар үшін ашық, агрессияға жол жоқ. Украинадағы соғыс Мәскеу жоспарлағандай болмады. Ресей әскері Киевті ала алмады. Харковтен де олар тықсырып жатыр. Кремль стратегиялық мақсатқа жете алмады.